Еліміздегі ең ірі Апорт молы өзінің 8 жылдық туған күнін атап өтті. Айтулы мерекеге ұлы дала баласы Төреғали Төреәлі, Абай Бегей, Ерболат Құдайбергенов, Ермек Тұрсынов арнайы келіп қатысты. Апорт молының 8 жылдық туған күні Голливуд және мол тақырыбымен байланысып, Молливуд атты ғажайыпқа толы ертегі тақырыбында өтті. Сондай-ақ, «Мен өмір сүретін ғажайып әлем» атты фото байқаудың қорытындысы жарияланып, жүлдегерлер марапатталды, дейді ұйымдастырушылар. Сегодня яркий праздничный день. Бүгін сондай жарқын күн, сондай қуанышпен сіздерді де біздің Апорт молының 8 жылдық туған күнімен құттықтаймын. Біз өз қонақтарымызға жыл сайын жаңа форматпен демалыс ұйымдастыратынымызға қуанамыз. Бүгін сіздер үшін еліміздегі ең ірі Апорт молының туған күніне түрлі шеберлік сағаттарымен қатар ұтыстар ойнатып, елімізге белгілі азаматтарды қонаққа шақырдық. Апорт молының туған күніне келген алматылықтар мен қала қонақтары тамаша кештің куәсі болып, түрлі ұтыстарға ие болып қайтты. Ал кеш қонақтары Апорт молының туған күнімен құттықтап, тілектерін жеткізді. Апорт, туған күніңмен деп айтқым келеді. Үлкен осындай жетістіктерге жетіп отырсыздар, осылай осындай дәрежеге жасап жатсыздар, конкурс жасап жатсыздар. Өркендей берсін Апорт. Тек қана алға, адамдарыңыз көбейе берсін. Осындай мейрамдарда шақырып, ел жинағаныңыздармен сіздер өте ерекшеленесіздер. Апорт және де осы Апорттың директорына, бүгінгі барлық осы қатысушыларына, барлығына тілерім тек жақсылық. Бүгінгі, міне, Апорттың осы 8 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Өте керемет сауда орталығы. Бұл жерден кез келген жаңа нәрселерді табуға алуға болады ішінен. Алдағы уақытта тек қана жақсылықтар тілеймін, жұмыстардың берекесін берсін. Бүгін Апорт молының туған күні екен, соны тойлап жатырмыз. Керемет концерттер өтіп жатыр, хабарлар беріліп жатыр, неше түрлі жүлделер өткізіп жатыр. Құтты болсын тойлары Апортымыздың! Апортымыз жайнай берсін, өсе берсін, дами берсін. Сондай-ақ Апорт молының туған күніне орай Гавай аквабағынан Kia Picanto автокөлігін ұтысқа салды. Сегодня примечательно, что мы аквапарк Гавайи Бүгін біз Гавайи аквапаркі Апорт молының 8 жылдық туған күнімен құттықтаймыз. Біз осы мерекеге орай қонақтарымызға арнап үлкен сыйлық жасап жатырмыз. Жаз бойы келіп қонақ болған тұрғындар үшін Kia Picanto автокөлігін ұтысқа қойдық. Конкурсқа қатысушы бір күнге билет алып, купон толтырса, көлік ұтып алуы ғажап емес. Біз бүгін өз автокөлігін алып кететін бақытты адамды анықтап жатырмыз. Сегодня я попала в это невероятное Мен бүгін мынандай тамаша, қайталанбас шараға тап келдім. Автокөлік ұтып аламын деп кім ойлаған? Мен өте бақыттымын. Мен үшін күтпеген жағдай болды. Келушілерге осындай мүмкіндік сыйлап отырған Апорт молына алғысымды білдіремін. Эмоциямды сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Мен өте бақыттымын. Туған күнге қатысқан халыққа Гавай аквабағынан 100 литр Гавай коктейлі ұсынылды. Ал Kcell компаниясы 5000 сим карта үлестірді. Бұл күні Апортқа келген әрбір адамға керемет шоу бағдарлама, көтеріңкі көңіл күй мен тегін сыйлықтар сыйланды. Музон арнасы да еліміздегі ең ірі Апорт молын туған күнімен құттықтайды. Бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт.